Алматының барахолкасындағы өртке қатысты айыптыларға жаза кесілді. Сот алушылар Олжа сауда павильонының иесі Жанат Қайранов пен базар директоры Мұсағали Алдабергеновтер шартты түрде бас бостандығынан айырылды. Естеріңізге сала кетейік, былтыр қыркүйек айында 294 қойма мен бірнеше сауда орындары өртеніп, 13 саудагер жапа шеккен еді. Бүгін сот Қайрановқа бөтеннің мүлкін зақымдап, ал Алдабергеновке өрт қауіпсіздігін сақтамады деген кінә артты. Өртті сөндіруге кеткен шығынды өндіру туралы талап арыз қанағаттандырылмады. Зардап шеккен саудагерлердің материалдық шығынын өтеу мәселесі де азаматтық тәртіппен қаралмақшы. Жанат Қайрановты 3 жылға, ал Мұсағали Алдабергеновті 4 жылға шартты түрде бас бостандығынан айыру туралы сот үкім шығарды. Сот алушылар үкіммен келіспеген жағдайда Жетісу аудандық сот арқылы азаматтық сотқа шағымдануларына болады.